Қазғұрт аданын дамыту үшін ауыл шаруашылығы және кәсіпкерлік бағытында жұмыс атқарылмақ. Ол үшін инвестиция көлемін ұлғайту көзделген, жаңа технологияларды өндіре отырып, өнімділікті арттыруда басты назарда. Жұмыссыздықтың деңгейін төмендету және экономикалық өсімді қамтамасыз етуге басымдық берілмек. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалдының төрағалығымен аудан қалалардың даму жоспарын талқылап бекіту жұмыстары жалғасуда. Облыс әкімі тарапынан даму жоспарын талқылау туралы тапсырма беріліп, сала басшыларының ұсыныстары тыңдалды. 24 жыл жалпы өңірлік өнім көлемі 8 айда 63,4 миллиард теңгені құрап, өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 4,8%-ға артып отыр. Оның ішінде ауыл шаруашылығы 38,9 миллиард, сауда 10,7 миллиард, өнеркәсіп 9,6 құрылыс 4,2 миллиард теңгені құрап отыр. Ауданның басым тұстары бұл Шымкент агломерациясының аймағына жақын орналасқан, сосын Алматы Термез тас жолының бойында орналасқан. Қазығұртқа тартылған инвестиция көлемі жыл сайын артып келеді. 2025-2030 жылдар аралығында құны 55 миллиард теңге болатын 45 жобаны іске асырып, 1364 адамды жұмыспен қамтамасыз ету жоспарлануда. Өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, туризм, тамақтану және сауда салаларында жүзеге асырылатын болады. Мен мысалы үшін осыны жиынды қоймасам, осыны тыңдаймыз, даму жоспарын қараймыз деп, мына жоспарда болмайтын еді сізде. Мен бұны не от того, что маған керек или бірне, но маған керек для того, чтобы понимание, қай бар, ертең бюджет кішкене болса да, қай жаққа фокустауға. Бұл маған ең бірінші керек, чтобы сіздер түсіну үшін, сіздердің бағыттарыңыз дұрыс болу үшін. Не үшін Қытайға жіберді, не үшін басқа жіберді, бұл кішкене көздеріңіз ашылсын деп. Ауыл шаруашылығы саласында сүт фермалары, мал сою цехы және мал бордақылау алаңы салынады. Балық шаруашылығы жылыжай жобаларын жүзеге асыру, өнім сақтау қоймасын салу көзделген. 60 гектар жер аумағына турбат индустриалды аймағын құру жоспарланып жатыр. Мұнда 3 миллиард 800 миллион теңге болатын жылыжайлар бой көтеріп, 416 адам жұмыспен қамтылады. Перизат Биназарқызы, Диана Аблазис, жаңалықтар.